Құрметті тұрғындар, жыл сайын суық ауа райының және жылыту маусымының басталуымен өрттің қаза болуы мен жарақатталуының алдын алу мақсатында тұрғын үй секторын аралау бойынша белді іс-шаралар жүргізілуде. Іс-шара барысында Байқоңыр ауданы бойынша барлығы 4200-ге жуық тұрғын үй секторын қамту жоспарланған. Бүгінгі таңда 3000-нан аса тұрғын үй секторын аралау жұмыстары жүргізіліп, 51 жеке үй секторында аталған датчиктар орнатылып, арнайы анықтама қағаздары да таратылуда. Бұдан басқа, аз қамтылған отбасыларға жеке көмек көрсету мақсатында қажетті үйлерде түтін мұржаларын тазарту жұмыстары жүргізілетін болады. Уважаемые жители, ежегодно с наступлением холодов и отопительного сезона проводятся профилактические мероприятия по объезду жилых секторов с целью предупреждения пожаров. Всего по району Байкомыр планируется охватить около 4200 частных домов. На сегодняшний день в более чем 3000 домах проведен обход. В 51 доме установлены датчики безопасности, а также распространяется и специальная справочная бумага. Уважаемые жители, призываем вас соблюдать меры предосторожности и быть осторожными во избежание чрезвычайных ситуаций. Также напоминаем быть внимательными к чистке дымоходов и осторожны при сжигании твердого топлива.